Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз Мұрат Мөңкеұлы Үшқиян толғауындағы автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісі. Оқу мақсаты автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдау, шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеулерді жіктеу. Күтілетін нәтиже Үшқиян толғауынан алған үзінділерден автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдайды, шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеулерді қолданады. Мұрат Мөңкеұлы өжет мінезді, сөзге жүйрік, тауып сөйлейтін, ойы ұшқыр ақын. Үшқиян толғауында ақын ескі дәстүрдің іргесі шайқалғанын, адамдар ниетінің бұзылуын сөз етеді. Құнарлы қоныстарды тартып алған отарлау саясатын өлеңін арқау еткен. Үшқиян толғауы жер, қоныс жайлы. 9-шы бөлімге назар аударайық. Қанатымды залым қияр деп, қарға бойлы қаз туған, қайғыланып көшкен жер деген өлең жолынан автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдаса, автор қайғыланып көшкен жер деп қиналысты білдірсе, толғаудағы кейіпкер қанатымды залым қияр деп деген жолдан қанатым сөзі арқылы метафораны қолданғанын байқаймыз. Ал залым сөзін қолдану арқылы іштегі тегі жек көруі байқалады. Мұрат Мөңкеұлы елінің тәуелсіздігін аңсап, бодандыққа қарсы жыр толғады. Ата қонысының отарлаушы қалауына түскеніне налыды. Өлең күннің аяғы, шідертінің қоспасы, аңқақ күннің басы тасоба, 18 жыл атысып, Орманбек бидің өлгендер, 10 сан ноғай бүлгендер, орта бойын сырлаған, оқ жаңбырдай жауған жер, мұсылманның басынан дәреже тайып ауған жер. Деген шумақтан автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісін талдасақ, автор өлеңді, шідертті, тасоба, жер атауларын атау арқылы қасиетті жеріміздің, ата қонысымыздың отарлаушылар қолында қалып бара жатқанынан налиды. Кейіпкерлер қатынасындағы тілдік көрінісіне талдасақ, оқтың жаңбырдай жауғанынан халықтың ауыр күйін аңғарса, жаңбырдай сөз арқылы оқтың өте көп болғанын, яғни көптігін аңғартады. 18 жыл атысуы арқылы ұзақ жылғы текетіресті байқаймыз. Орманбек өлген жер деуі арқылы қазақтың дара тұлғалары жер үшін жандарын қиғандығы аңғарылады. Ұрпаққа жердің қасиеті мен киесін ұғындыртады. Шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанама мінездеуге келер болсақ, 18 жыл атысып, Орманбек бидің өлген жер шумағында Орманбек биді жанама мінездеп тұр. Себебі Орманбек биге қатысты құбылысты суреттеу арқылы кейіпкер бейнесін ашып көрсеткен. Жанама мінездеуге 18 жыл атысуы алынған. Ұзақ уақыт күрессе де нәтижеге жетпеді. Осы жолда құрбан болды. Толғауда Мұрат Мөңкеұлы өкініш, күйінішін білдіреді. Кемеңгер жырау мұсылманның басынан бағыт тайып, тәуелсіздіктен айырылып, ғарып халге түскен күйін қынжыла жырлайды. 25-ші бөлімге еділді тартып алғаны, етекке қолды салғаны, жайықты тартып алғаны, жағаға қолды салғаны, ойылды тартып алғаны, ойдағысы болғаны, Маңғыстаудың үштөбек, оны дағы алғаны, үргеніш пен бұқарға арбасын сүйреп барғаны деген жыр жолдарын автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісі тұрғысынан талдасақ, бұл шумақта салғаны, алғаны сөздерінің үндесіп қолданылуына назар аударуға болады. Бұл сөздер өлеңнің сөз үйлесіміне ерекше әсер беріп тұр. Сондай-ақ автор тереңнен ой түйеді. Оны етекке қолды салғаны, жағаға қолды салғаны дей келіп, ойдағысы болғаны деген түйінді ойынан аңғарамыз.
Осы толғауда Мұрат Мөңкеұлының елдің болашағына алаңдаушылығы, туған жердің тыныштығының қаймағы бұзылғандығына күйінуі анық байқалады. 31 бөлімге назар аударсақ, мен қауіп еткеннен айтамын, ақ қорықта елген, кейінгі туған баланың ұстайма деп білегін, шаяма деп жүрегін, шашы мұртын қойдырып, ащы суға тойдырып, ұзама деп реңін, адыра қалғыр заманның, мен жаратпаймын сүйеңін деген шумағынан шығармадағы кейіпкерлерді сомдауда тура және жанаман іздеуде талдауға жүгінсек, кейінгі баланың бейнесі тура мінездеу. Ол ақ қорықта елген, шашы мұртын қойдырып, ащы суға тойдырып жолдар арқылы аңғарылады. Өйткені кейіпкердің мінез құлқын айнытпай сол қалпында баяндап тұр. Отарлаушылардың сұмпайы мінез құлықтарын қазақ халқына енгізе бастағанын аңғарамыз. Автор зорлықпен келген заманға жиіркене қарайды және болашақтан түңіледі. Автор бейнесі мен кейіпкерлер қарым-қатынасының тілдік көрінісіне талдасақ, мұсылманның баласынан дәреже тайып ауған жер деген толғау жолында автордың күйінішін дәреже тайып ауған жер жолынан аңғарамыз. Автордың мұсылман сөзін пайдалану арқылы тұтас қауымға үндеу тастағандай. Мұнда мұсылмандық мәселесін көтере отырып, адалдық, бірлік, әділдік, мықтылыққа үндегендей. Кері байланыс тапсырмасы Үшқиян толғауында есімдері аталған тарихи тұлғалардың ел бірлігіне қосқан үлесіне мысал келтіре отырып, ойларыңды 9-10 сөйлеммен дәлелдеп жазыңдар. Және біз мысалға келтірген толғауда 2 тарихи тұлғаның аты аталады. Осы Үшқиян толғауында есімдері аталған тарихи тұлғалардың ел бірлігіне қосқан үлесіне жаңағы толғауда мысал келтіре отырып, ойларыңды 9-10 сөйлеммен дәлелдеп жазасыңдар. Кері байланыстың тапсырмасын орындағаннан кейін күнделікті кезекке жүктейміз. Сабақ аяқталды балалар, сау саламатта болыңдар.